Ассаламу алейкум, баршаға сәлем, жігіттер. Біз Пусан қаласында Kia орталығындамыз. Күні кеше ғана Kia EV6 деген электромобильдің презентациясы болды. Бүгін көруге келіп едік, өкінішке орай. Дәл осы салонға ол автомобиль әлі келмеген екен. Енді ақыры келгеннен кейін құрғыл қайтпайық деп сіздерге Kia K8-дің кішігірім обзорын жасап кетуге бел будық. Kia K8, Kia K7 каденцияның орнына келген автомобиль. Кореяда 2021 жылдың сәуір айынан бастап сатылымға түскен. Бұлар көшеде өріп жүр, тіпті таксиден де көруге болады. Дизайн туралы айтайық бірден. Мынау автомобильдің алдыңғы бөлігіндегі мынау решетка пластик. Ескі көліктерді білесіздер, егер де алдындағы решетка радиатора сынса, оны ауыстыра салуға болады. А мынау пластик цельный, мынау балдың бампермен бірге жүреді екен. Ол әрине обслуживаниесін қиындатады автомобильдің. Мынау менің білуімше поворотник болу керек. Фара, диффузор фальшивый емес, диффузор негізі. Тормозной дискіні жаңағы салқындату үшін қолданылады. Под хром жасалған екен. Хром емес, бірақ пластик. Айтпақшы, 2021 жылдың қаңтар айынан бастап Kia өзінің логотипін өзгертті. Енді мындай рукописный керемет логотиппен ұсынылатын болады. 2021 жылғы автомобильдердің барлығы осылай шығып отыр. Дискілері R19. Мынау комплектация кішкене премиум комплектация сияқты. Бағасы 41 850 000 дейді. Теңгемен 15 миллиондай болып қалады. Негізі Kia-ның сайтында сатылымдар 11 миллион теңгеден басталады деп базовый комплектациялары солай ұсынылған екен. Сыртынан бір қарап жүріп өтейік. Камера 360-ты көріп тұрмын. Мына жерде осындай бір подхром жасалған мынандай бір деталь бар екен. Пластик, негізі Kia K5-ді білесіздер ғой. Мына жерінде хром жасалған, соны мына жерге көшіре салған. Мына жерден стингерді біліп танып тұрмын, стингерден алынған мынау. Және де артқы шамдарын Kia K5 сияқты осындай екі шамның ортасын осындай линиямен қосқан екен. Киянның значогы сіздерге қалай жалпы? Ну, маған, білмеймін, нейтрально маған. Екі выхлопной, так, выход істеген екен, екеуі де фальш емес. Өте қиын жасаған екен, деші телефонды. Выхлопной тұрған былай жасаған екен. О, тұрға кеткен. Асты тиеді ой ағына. Ең расходный материал біздің Қазақстанға кетсе, выхлопной труба болатын сияқты. Мен мынау элемент стингерден алынған енді мынау явно. Мынау енді даже лючок бензобаканындай стремящийся дизайнмен кеңістікті кесіп бара жатқан сияқты қылып салынған. Мынау хром. Негізі маған Kia K7 көбірек ұнайды. Неге десеңіздер, K7 керемет қой дизайны. Сіздердің экрандарыңызға шығарып береміз. K5 қандай, K7 қандай. Ескі автомобильдер 2021 жылғы Сарента қандай, Грейнджер қандай, Genesis қандай, жалпы кәрістер жерінде күріштен басқа ешнәрсе шықпайтын жерде тұрып алып қандай жетістіктерге жетті. Жігіттер, біз бүгін негізі электромобиль түсіруге келгенбіз. Электромобиль негізі қазақтарға керек те жоқ нәрсе былай қарап тұрсаң. Өйткені бізде инфраструктура дамымаған электромобильге. Оған арнайы электростанциялар жоқ. Электромобиль емес, бізде қазақтардың, яғни адамдарға да инфраструктура дамымаған ғой, көрші көре Қазақстанда. Жолдардың ортасында туалетті жоқ қой. Бірақ әлем орында тұрған жоқ, инновациялар еніп жатыр, дамып жатыр көліктер, оның бәрін қазақтың жігіттеріне көрсету керек, түсіру керек деп мен есептеймін өзім. Тек қана Камриді айналдырып әкеліп түсіре беруге болмайды. Салонына көшейік, Kia K8-дің. Мына жерінде мынадай подхром жасалған екен, әдемі. Пластик бірақ, память сидений, үшеу, деревянный вставка. Негізі былай бір қараған кезде K7-ді тануға болатынан барлығы K7-ден көшкен. Бұлар K7-ді производствадан неге алып тастады? Өйткені K7 деген әп-әдемі бренд болды, бұларда көлік болды. Қытайлар алды да Jack7 деген дәл сондай көлік, дәл сондай бренд шығарды. Прям точ-в-точ көшіріп алды. Одан кейін кәрістер алды да K7-дің каденцияның производствосын тоқтатып, орнына осы K8-ді шығарған жайы бар жігіттер. Мына жерде мынандай бір островок сияқты бүйтіп сәл ВМК қылдырып істеген екен. Мына жерде мен көріп тұрмын, түсіріп жүрші мына жерлерді. Мынау подсветка. Подсветка демекші, мынау да подсветка, қараңыздар. Мынау ағаш негізі мынаушы. И ағаштың ортасына каким-то образом осындай подсветка істеген екен, көріп тұрсыздар ма? Так, пластик
өкінішке орай пластик корейский. Корейский качество пластиктіңдар. Кожан качествосы немецкеге жетпейді, бірақ более-менее боковой кішкене поддержкалар бар екен. Уақыт көрсетеді ғой бұның барлығын. Отделкасы әдемі. Ағаш пен пластиктің отделкасы өте әдемі. Тұрғызонный климат. Сзади тоже климат контроль бар. Подогрев обдув. Енді бұның барын айтпай ақ қояйын. Шайба. Переключение селектор КПП. Мынандай шайба түрге көшкен екен. Значок Kia, новый значок. Жамболат мынаны түсірші. Негізі мен бұны өткенде келіп қарап кеткен бұл автомобильді, қараңыздар. Как тебе такое, Илон Маск? Жақсы, алдында басқа не айтатын несі бар? 9 подушка безопасности бар. Мынандай қылдырып жасаған екен, нені аваринканы, кнопка аваринканы. Мына бітсе мысалы, мына мүлдем өшіп қалады. Оңай қылып жасаған, мына обдувты да. Ал бітсе қосылады. Көп десем қосылады. Екі шайба бар, но екі шайба дегеніміз нені переключатель, скорее всего, екі шайбамыз біздің температураны регулировать етеді. Білмеймін, қазір кілт бар ма? Кілт опса дейді ғой. Жақсы. Так, 12 вольт прикуривательнің ішінде бар екен. Отделкасы әдемі. Мына жерде заряд, подзарядник бар екен телефонға. Еще астында обдув бар, телефоныңыз қызып кетпейді. Мына жерде подсветка бар екен. Подсветка мынаны узновой болу керек, негізі қазір кілті жоқ екен. Артын көрейік. Бірақ 15 миллион тұрса да мында панорама жоқ екен. Так, арты. Мына жерде мына сенсорный болып жанбайды екен уже артқы шамдар. Жақсы. Так, артында климатты регулировать ететін екі кнопочка бар, обдув бар. Мына жерде пульт управления бар. Бірақ нақты нені управлять ететінін білмеймін. Мутер дейді, медианы управлять етеді. Мына жерде холодильник емес, холодильник емес. Просто задний артқы багажникке мынау проход. Холодильник емес. Негізі KTM Cadenza-ны, бұл Cadenza-ның орнына келді ғой. Қазақстанда депутаттар, министерствоның алдында тұрушы еді ғой KTM-дердің бәрі. Бұған да отырса негізі депутаттардың көтендері жайлы жерде отыратын болыпты ғой. Екі Type-C бар. Енді барлығы стандартный. Подогрев обдув көріп тұрмын. Подогрев обдув. Мына жерді қарашы, түсір жүрші қалай әдемі істеп қойған. Под дерево, мынау под хром. Так, меридиан музыкальная система. Және де мына жерде артында отырған министр пешка. Мына басады, алдындағы адам қысылып қалады, короче. Апс. Жігіттер, K8 бізде осындай. Моторный оснащениесін айтып өтейін. Жаңа кәріс тілінен аударып алдық. Брошюрасынан 2,5 литр 198 аттың күші бар. Мотор қондырылады екен, сондай-ақ 3,5 литр 300 аттың күші бар мотор қондырылады екен. Сондай-ақ 3,5 битопливный мотор болады екен. Битопливный дегеніміз пропан бутанда да қолдана береді, газовый и бензиновый екі топливанда қолдана беретін мотор болады екен. Сондай-ақ двигателдер 8 сатылы 8 ступенчатый автоматпен оснащаться етіледі екен. Сондай-ақ скорее всего Корея үшін және де ақш үшін, Америка құрама штаттары үшін не полноприводный версиялар бар екен и гибридный версиялар бар екен. Полноприводный дегеніміз 3,5 мотормен оснащаться етіледі, ал гибридный модификациясында 1,6 турбированный двигатель болады екен. Неше аттың күші? 180 аттың күші бар және де 60 аттың күші бар электр қозғалтқышпен оснащаться етіледі екен. Негізі бұл передний привод, монопривод, ал 3,5 варианттары полноприводный модификациямен жүреді екен. K7 ның орнына келген K8-дің дизайны осындай. Почему-то бір кесірткеге ұқсай ма, иә? Айтсам болады. Бір ящерицаға ұқсай ма, маған дизайны онша ұнаған жоқ. Да, бір жыланның көзі сияқты, кесірткенің көзі сияқты. Маған K7 көбірек ұнаушы еді. Қытайлардікі прям петушиный поступок болды. Петушиный поступок. K7-ні өлтіріп қойды Қытайлар. Дәл сондай Jack 7 деген автомобиль шығарып. Қараңыздар, пожалуйста, Sorento. Қараңыздар, K5. Корейский Грэнджерді еске түсіріңіздер. Ана жерде K3 тұр. Грэнджерді еске түсіріңіздер. Genesis-ті еске түсіріңіздер. Корейский Старияны көрдіңіздер өткенде. Ioniq
корейский первый электроавтомобиль, EV6 екінші корейский электроавтомобиль. Сондай-ақ, Genesis-ті білесіздер, бұл GV70 деген жаңа версиясы қосылды. Корейский машиналар көп қазір, Seltos бар, көшеге қарап тұру айта берім, Elantra бар, Katreti кетті, Chevrolet те осылардыкі. Кәрістер соңғы 10 жылда әлемдік автоөндірушілердің деңгейіне көтерілуге ұмтылды, тырысты және де жетті деп есептеймін. Енді келесі 10 жылдықта кәрістер менің ойымша әлемдік автоөндірушілерді басып озуға ұмтылатын болады. Кәрістерге тек қана сәттілік тілеймін. Кәрістер өте шыншыл, өте еңбекқор, сосын өте настырный, айтқан бетінен қайтпайтын сондай бірбеткей халық. Бұларды үлкен жетістіктерге жетеді деп мен сенемін және де сәттілік тілеймін. Жігіттер, осы қасиетіңіз ұнады ма, ұнамады ма, комментарияға жаза кетіңіздер. Келесі выпусктарда бізде Spark болады, Кореядан кетіп жатқан ең арзан автокөлік. Spark 21 гибридіне шыққан екен. Одан кейін Kia Stinger бар және де Audi A4 бар, 2013 жылғы. Барлығы қазақ жігіттердікі, одан қалды өзбек жігіттердікі. Сіздер үшін түсіретін боламыз. Ұнап жатса, сондықтан лайк баса кетіңіздер. Біз үшін өте маңызды, мен ентігіп тұрмын, өйткені асығып сөйлеп жатырмын. Мына салон жабылып жатыр екен, біз 10 минутқа сұрап алдық. Сондықтан да еңбегімізді еліп еш қалдырмаңыздар жігіттер. Жақсы, қажеті осындай. Жігіттер, Kia K8 бізде осындай болды. Осы видеоның соңына дейін көргендеріңіз үшін рахмет. Ұнап жатса лайк баса кетіңіздер. Не деуге болады, өзіме ұнаған жоқ. Кесіртке Ящерицаның дизайны сияқты дизайны. Маған K7 көбірек негізі по душе еді. Жақсы, келесі кездескенше, күн жақсы жігіттер.